Бәріне сәлем, сіздермен бірге Мастер. Бүгінгі видеода, достар, біздер дейтін бір блок, ойбай, Skyblock, бірақ Minecraft, Sky, бірақ Skyblock, бірақ Minecraft деген бір челлендж ойын ойнайтын боламыз. Давайте, достар, бүгінгі видео қызықты болады, сол үшін арнаға тіркелеміз және лайк басамыз. Ал біз видеомызға кеттік. Өлә. В общем, достар, біздер дейтін видеомызға да оралдық. Давайте, достар, арнаға жаңадан келіп отырсаңыз, егер де осы видеоны жаңадан тіркелмей көріп отырсаңыз, арнаға тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Өйткені біздің арнада актив аз, және де сіз тіркелсеңіз актив көтеріледі деген ойдамын. Егер де сіздерге видео ұнап жатса, әрине тіркелеміз смело. Алдағы уақыттарда бұдан да күшті видеолар шығады деп сіздерге уәде беремін. Енді қазірше біз Skyblock ойнаймыз. Енді мен не деймін мен? Достар, мен бір күні түсіремін, әйтеуір бір күні түсіретін шығармыз енді. Түсіреміз деп ойлаймын енді. Қазірше бір өзім түсіре тұрайын. Өйткені барлығымыздың версиямыз бірдей емес, әрқайсымыздың версиямыз әртүрлі. Біреуінікі бір бір бес болады, біреуінікі бір он төрт болады, біреуіміздікі бір он алты, әртүрлі болып кеткен. Сондықтан біз бірге ойнай алмаймыз, және де бір он төрттер ойналынбайды екен, бірақ интернетпен ба әйтеуір ойнауға болатын шығар. Енді сервер ашу керек, енді сервер ашсақ енді бірге ойнаймыз. Енді сіздермен де бірге видео түсіруге болады. Егер де мен сервер ашсам, сол серверге кіреміз және Discord өткізіп бәріміз бірге бір видео түсіреміз деген ойдамын. Енді бір күні әйтеуір сервер аша алсам, әрине енді ашатын болсам сіздерге айтамын. Ал енді біз ойын жайында әңгіме айтайық. Енді бұл ойында қазір біз Skyblock деген модты тартқан болатын. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Енді бұл ойын көптеген просмотрлар жиналып жатыр. Осы ойын неге екенін білмеймін, әйтеуір барлығы жақсы көреді. Осы челлендж ба бір бәле, әйтеуір анау үйлерге баруымыз керек сияқты мен ойымша. Енді ол үйде нелер бар екенін білмеймін, енді алдағы уақыттарда барамыз. Бүгінгі видеода біз бара алмаймыз, жай ғана ағаштарды кесіп әр нәрсе жасаймыз, енді дайындаламыз ғой енді. Қазірше бізге бір палка берді және де бір деревняның ағашын берді қазірше бізге. Және де бізге не береді екен? Андай ағаш бермей жатыр ғой бізге. Негізінде жаман көп сөйлеп кеткен сияқтымын, енді жай сөйлемесек аузым талып та кетті десек те болады. Тез сөйлеп жатырмын ба, әйтеуір бір бәле деп сөйлеп жатырмын ғой. Сіздер түсініп жатырсыздар ма білмеймін, түсінбей жатуларыңыз да мүмкін, бірақ кейбіреулер түсінеді, кейбіреулер түсінбейді. Енді неге екенін білмеймін, енді өзімнің тілім сондай. Енді мен тез сөйлеймін, енді неғып екенін білмеймін. Ал енді мынау ағашты сындырайық. Енді не жасасақ болады? Мен верстак жасадым ғой, ә? А, жоқ, жасамадым ғой мен. Дай верстак жасап алайық. Ойбай, басылмай жатыр, ренжімеңіздер. Қазірше бізге дай верстак жасаймыз. Осыны алайық. Төртеу, енді төртеуін де қоя салайық. Біреу, екеу, үшеу, төртеу болды. Бізде енді бір верстак дайын. Енді бізге не жасаймыз енді? А, қоямыз. Осындай жасай берейік енді. Осындайларды қойып кете бермесек, анау үйлерге барамыз енді. Ендігі видеода мен анау мобтар фермасына баратын боламын. Ендігі егер де мобтар фермасына барған қалсаңыздар, осы видеоға 10 лайк немесе 15 лайк жинауларыңызды өтінемін. Бұрында 20 лайк жинайтынбыз, енді қазір YouTube көре алмай ма, бір бәле YouTube қандай лайктердің бәрін алып тастап жатыр. Жиналған лайкты, еңбегімді, сонша еңбегімді құртып, неге екенін білмеймін, енді еңбектеніп жатырмын, бірақ YouTube бос алып тастай береді, мен лайктарымды да. Неге екенін білмеймін енді, әйтеуір ала берді, ала берді, әйтеуір көре алмай ма бір бәле. Енді дамиын десең өйстеді. Осыдан кейін қалай дамисың енді, лайк жинай алмасаң, подписчик жинай алмасаң, подписчиктер де отписка жасап жатыр. Енді дым ренжімеңіздер, мен видео түсіруге уақытым болмай жатыр. Енді сонда да сіздер үшін бір видео түсірейін деп шештім енді. Өйткені 4 күн ба, 5 күн болып қалды біздің арнада видео шықпағанына. Сондықтан мен түсіріп жатқан жайым бар енді. Ал енді мынаны бітірейік бір бәле қылып. Мынаны сындырайық енді. Енді осыларды сындырып-сындырып кетпесек болмайды енді әрі қарай. Сындырып сындырамыз да, сосын барып анау ағаштардан, ой, анандай не дейді, тақтай ма, бір бәле жасаймыз ғой. Сосын барып соларды қойып-қойып кете береміз, ары қарай арғы бұрышқа жетеміз деген ойдан. Енді арғы үйлерге барамыз. Енді анау бір мобтар фермасы ұнады маған, соған барғым келіп тұр. Неге екенін білмеймін, әйтеуір сол ұнады маған. Соның ішінде көптеген мобтар болатын сияқты өз ойымша. Зомби әр нәрсе болады ау деп ойлаймын енді. Сол мобқа барайық енді. Бірақ қазір бара алмаймыз. Ендігі бөлімде міндетті түрде баратын боламыз. Оға дейін мен сәл де болсын, өйстіп кете беремін оға дейін. Видеоға түсірмей. Сонда мобқа баратын, смело жететін боламыз мобтар фермасына. Ал енді видеомызды тамашалап көре беріңіздер. Әрине, видео ұнап жатса лайк басайық. Ал енді біз мыналарды қойып кете береміз. Бітіп қалды ол. Енді біз не істейміз? Мына жерде, ағаш егіп қойдық, екеу ектік енді. Мынау қарлар бере ма? Берілмейді екен, мынау қар берілмейді екен. Мыналарды сындыра берейік енді. Тай, тай. Ема, енді ары қарай қолымыз жетпейді деп ойлаймын, енді ары қарай сындыра алмаймыз ғой. Бірақ мынау ағаштарды сындырамыз. О, бір ағаш берді бізге, жақсы болды. Енді олардың бәрін егеміз, енді өскенін күту керек. Енді өскені өте қиын, олар неге екенін білмеймін. Енді өте қиын екен өсулері. Ал енді біз мыналарды сындырайық енді. Ойбай, ағашпен сындырып жатырмын ғой. Дай, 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 дай. Сындырамыз. Дай, сындырамыз, сындырамыз. Достар, ендігі видео қандай болғанын қалайсыздар, соны комментарийға жазуды ұмытпаңыздар. Хоррор ойын шықпай ақ қойсын, не достар, әлі шыға берсін ба? Соны білмей тұрмын. Ойбай, лава төгілмейік. Ең главный бұны сындырып алмау керек. Сындырсақ мына жерде су болады. Мұзды сындырсақ суға айналып кетеді деп тұр ғой. Сондай деп ойлаймын енді, мұз сындырса суға айналу керек. Уже зарядкамыз бітіп жатыр. Зарядкамыз бітсе де сіздерге видео түсіріп жатырмыз әйтеуір. Уақытымыз болса да болмаса да әйтеуір. Сол үшін еңбегімізді бағалап комментарий жазайық, жақсы-жақсы, және лайк басайық. Және де не істейміз мынау? Пакелдер тұра бере ме екен? Жарайды, тұра берсін қазірше. Бірақ аламыз ғой бір күн. Қазірше мына жерде 28-і бар. Достар, енді ренжімеңіздер, артық шулы дыбыстарға неғып екенін білмеймін, әйтеуір видео түсірген кезде өйстіп әр нәрсе кедергі жасайды маған. Енді кедергіге қарамастан біз видео түсіріп жатқан жайымыз бар. Енді сіздер үшін не болса да сіздер үшін ғой әйтеуір. Ой, мынау да бір. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. В общем, достар, осымен біз видеомызды аяқтайтын уақыт та жетті. Ендігі видеоларда жолыққанша аман сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған Мастер, ал давайте. Ойбай.